Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз, яшау ағынында деп аталған радио беруімізді. Ноғай халқы өзінің ұзақ тарихының бойында икон бейкіліктілерге де көтерілген көп қиынлықлар, көп азапта шеккен. Соның үшінде болар түрлі тарихлық уақытларда ноғайлар орыс адабиятына түрлі шекіргенлер. Орыс адабиятының ұлы шайырлары, емязушылары өзлерінің ең белгілі шығармаларында ноғайларды суретлегенлер. 16-шы өмірде орыс өкіметі көп мүлетлі болып басылаған ембу өмірдің шығармаларында Ресейде яшауының ерлі темалары алдышылықты тұтсалар да, қыралдың кең образларды ашықтан ашық көрініп басылағанлар. Ем сол елларда ел санаулары летопислер тек тарихта болған ісілерді язу болып қалмай, адабиат тарихлық хабарлауларға да айланғанлар. Сондай әлемет шығармаларының бірісі Қазан ханлығының ақында айту болады. Оның авторы татарларға есірге түскен орыс священнигі болады. Ол 20 елдің бойында Қазанда яшаған, ислам дініне көшкен. Тек Қазанды алған шақта қаладан шығып Иван Грозныйға службаға түскен. Бұрынғы орыс адабиятының өлімсіз естелігінде бас орынды Қазанның ханшасы Сүйінбике тұтады. Айтвозваға тиесілі бұлайда Сүйінбике тек игі яқтан көрсетіледі. Белгілісінше сосын Ноғай ханша өз өмірінің еңді ярасықлы хатындарын бірісі болған. Авторда оның ярасықлығын бұлай ежулейді. Образом красной вельми и в разуме премудра, яко не обрести такой лепотелица во всех казанских женах и в девицах. Бұ айтуда Сүйінбікедің ақылы ақында көп кере айтылынады, сонымен біргесіне шығармадың орта орының Ноғай ханшадың бозлау алады. Бұрынғы орыс адабиаттың тергеушілерімен сосы бозлау художестволы күшімен бек өткір лирикалық шығарма болады. Қазан ел язушысы Сүйінбікеді шынты халық батырды етіп көрсетеді. Қазан ханлығының ақында айтудың мысалысында халықтың өз басшылығын мінсіз еткенінде көрінеді. Сүйінбікеді қазаншылар қалады сақлаушы, мәдениетті көтереуші деп етіп көргендер. Шынтылайна да, тарихшылардың білдірулеріне көре, Сүйінбіке тақты отырған шақта Қазанда мәдениет көтерілген, халық ұсталықлар белсенділетілгендер, кітап баспасы да үрленген. Неге десең, Ноғай орданың мырзасы Юсуптың қызы Сүйінбіке өз заманының ақылы, ар-яқлы білімлері болған хатын болып белгілі. Сондай болып оның бай кітапханасы да болған. Бұл шығарма жоғарыда айтылғанынша тарихлық шығарма болады. Эмблайда көплеген Ноғай мырзалардың атларын да көрмеге болады. Ама сонымен біргесіне оны жоғары художестволы шығарма деп те белгілейділер. Мұнда 16-шы өмірге белгілі бары жанрларда орнын тапқанлар. Ем автордың жоғары язу зегенлігі ашықтан ашық ханшадың бейтінде көрінеді. 515 году я в этот мир пришла, и под родительским крылом, не зная бед, жила. О том, как много зла и слез мне выпадет в судьбе, не ведала, и ты, Кудай, не смог помочь рабе. Камыши шумят в степи, а вдали журчат ручьи. Туман покрыл степную даль. Небо чистое, как слезы, в травах утренние росы, птиц перелетных караван. Парчой обшитая кибитка златом серебром отбита покидает отчий стан. В ней красавица нагайка, красотой степи пленённа, невестою дана в Казань. Помнят реки о тебе, плачут ветры о судьбе. Дождь степей Сүйінбике,
красоты Казани, но чело твое печали, судьба жестокая твоя. Вражья рать у стен Казани, беймурзы все продажны, настали злые времена. Муж убит, а сын малютка, рядом нет отца Юсупа, и трон уж ей не удержат. Помнят реки о тебе, плачут ветры о судьбе, дождь степен зим бьет. Камыши шумят в степи, горько никнут кобыли, минарет виднеется вдали. Минарет воздвигнут ею, был народ казанский с нею, теперь невольница она. Помнят реки о тебе, плачут ветры о судьбе, дождь степей зимбеге. Ноғайлардың образлары орыс әдебиетінің басқа ұлы шығармаларында да көрінеділер. Айтпаға орыс шайырлықтың классика Александр Пушкин өзінің айтулы Руслан М. Людмила деген поэмасында батырдың икон басының прототипі етіп Ноғай батырдың образын алған. Оның ақында славянлардың халқылар ара язу и маданият фондының президенті Вячеслав Клыковтың үзілеулері шатылайдылар. 1709 елдің 29 июнінде Полтав соғыс бамбіргесіне тағы да бір икон тарихлық манелігі болған соғыс болған. Икон үлістің ноғайлары көлянлармын соғысқанлар. Вячеслав Клыковтың язуына көре ноғай аскерінің санында есапсыз икон батыр бар еді. Оны артта неше бір ат егілген арбада әкелген болғандар. Ол ялғыз өзі яуларға саулай аскер тақым йойым әкелген. Ама соғыстың барысында көренлар оны алдауман яртуын әкеліп өлтіргенлер. Әлі де сау батырдың басын шапалап, әкетіп майданың ортасына қондырғандар. Александр Сергеевич Пушкиннің яшау ақында үзілеулер еткеннен соң Клыков язады. Пушкин елгезерлік пен ерзевімге бәрі атырып, сол айтулы майданың қасынан ұзған, ен бойы сапсыз икон батырдың басын көрмей болмаған. Соңалықта өзінің поэмасында оны әжулеген. Яйықталды, емдалды, еділдалды, тендалды, енді алмаған не қалды. Ағалардың қолынан талпы тұрған құсты алды, енді алмаған не қалды. Басы сайын,
басылаулы, баслауының басы сайын қысылаулы. Қара дуан масақ деген ерді алды, енді алмаған не қалды. Егеріне бұл анжы, айрыл кеші түйе алды, енді алмаған не қалды. Сауарына бұл манжы, сайлап-сайлап бие алды, енді алмаған не қалды. Боршаладан көйлекле, ұрқысыған еп барылы. Бұрнында дана күміс салықалы. Тамағының астында сары алтын түймелі. Айғы күнге тимеген, адам бетін көрмеген, оң беттегі аруге тие азы-базы қалыды. Табылар, йок кетер, есен қолға малы бітер. Бар табылар, йок кетер, есен қолға малы бітер. Орыс әдебиетінің тағы да бір классигі Лев Толстойдың шығармаларында да ноғайлар расадылар. Оның «Казаки» повесінің бірінші сыдыралары да «Ноғай шөлдің атынан» басланадылар. Мұнда ол көп керек ноғайлар ақында айтып озады. Сондай болып «Кавказдың есірінде» деген повесінде де ноғайлар көрсетілгендер. Федор Тарнау өз заманының белгілі адамдарының бірісі болған. Кавказда қызмет қылған Тарнаудың ең де белгілі шығармаларының бірісі «Кавказ офицерінің ескерулері». Воспоминания кавказского офицера. Кавказ қауғасы ақында жазылған ең қызықлы шығармалардың бірісі болады. Оның үштелігі шынымен де яшаған адамдардың образларынан бай, олардың ішінде ноғай мырзалардың атлары айырма орында тұрадылар. Екінші баста Тарнау ноғайлар алтын ордадың тұдықлары екенде белгілейді. Сауд Садақпан айырылмай яшағанларын Саулай Кавказда ең игі атлылар екенін ақында да айтады. Айрым етіп өзінің шығармасында ол Карамурзин мырзаларды көрсетеді. Әлбетте, бұлайда олардың ең игі қасиеттерін, турашылықларын, дау жүректіліктерін, шынты мырзалықтарын ашқылайды. Қарамұза мырзалары патшалықпен ортақ тіл таппай, абырек болмаға еді ноғайшылатып айтқанда қазақ шықпаға амалсыз болғандар. 1935 жылда яздың басында Федор Тарнау бірінші экспедиция барады. Аскер басшылығының бұй ел шоғын тамамларымын разы екенлеріне де қарамай, Тарнау екінші кереді экспедиция барман мұратланады. Ем бұ кере деңіздің яғасын тергемеге үмітіленеді. Өзінің бас ел көрсетушісі етіп Ноғай Мұрзады Тембулат Карамурзинді алады. Ені бұй ерден алып, Кавказ офицердің ескерулері кітаптың соңына дейін сосы Мұрзадың образы ие айтылып келеді. Ол Тембулат Карамурзады былай суретлейді. Тембулаттың қап-қара сақалмай ярасықланған түз, ағарған шырайы бірінші қарастан адамды өзіне тартады. Оны манай қассаң, оға сенмеге бөлі-ақ, ақылы, иманлы адам екен аңлайсын. Сосы сөздердің алып оқушы Қарамұрзадың игі герой екен аңлайды. Бұл экспедицияға Абхазияның көрнекті адамдарының бірісі Мафадук Машания шақырылған еді. Ол белгілісінше Тембулат Қарамұрзадың аталығы болған. Бұлайда Тарнау ноғай халқының әдеттерін де шықлайды.
Бізді әуелде басқа мүлдетлерме юқласқан, бір-бірне аталық болған адет кең яйылған болған. Онадан басқа да болып тарнауды өз мұратларда билегенлер. Мұнадай сыйла демлердің экспедицияда қатнасуылары керекли ерде өз ярдамын тидірме болығады. Сөйтіп, сол елдің ноябрайында экспедиция бажарлады. Дидзария өзінің «Тарнау имының 19-шы өмірдің Кавказ материалары» деген кітабында бұла язады. Тифлисте Тарнау икон сыйман елуғы валынған, сондай болып, Разен оның еллаушыларына да игі көзімен қарап, оларға кешіруін білдірген, ем сауғаларды берген. Ама сөз қарамызаларға ауылларын қайтария ақында қозғалғанда ол шекленіп басылаған. Мұнадай мысалы Кавказда сөйлегідейін болман еді. Ама оралықларға да қарамай Федор Тарнау башылықтан ауылды қайтару ақында берілген сөзді сылау ақында қатырып айтатаған болған. Сөйтіп Розен патшадан Қарамұрзаға өз ауылын қайтаруға ызын алады. 1836 елда Федор Тарнауға Сочиден алып Геленджикке дейін деңіз яғасын тергеу тапшырлады. Ол Қарамұрзаман бірге үшінші елгезерліктің планын түзеді. Ама соңғы шақта Қобан Кардоның етекшісі генерал Зас Тембулат Қарамұрзинді бұ үстін тайдырады. Сөйтіп, бұ елгезерлікті ел көрсетушілер болып қабарды мұрзалар сайланадылар. Олар Асланкерей Хамурзин, Хаджи Джансейіт тұқымы белгісіз ем Асланбек Тамбиев боладылар. Ама Али елдің басында олар өз сөздерін сламай Тарнауды есірге аладылар, ем оны босату үшін ақша тілейділер. Есірге түскінінің иесі Асланбек Тамбиев болады. Оның сыпаты Лев Толстойдың «Кавказ есірінде» деген повестіндегі Жилиннің иесіне ұсайды. Есірде Федор Тарнау 2 ел 2 ай тұрады. Оға асу әкеліп Аслан көз деген қыз ярдам етеді. Сол қадыр заманнан соң кітапта Яне Тембулат Қарамұрза бас планға шығады. Ол ақша беріп Тарнауды босатпаға сүйген кісі болып, қараушыларды бозаман есіртіп оны алып қашады. Соңғылықта Тарнаудың еткенісілер үшін патшаман оға кие Владимирдің 4-ші дережелі ордені ем капитанның аты сауғаланады. Қарамұрзаға болса поручик дережесі беріледі, ем яшауының соңына дейін 1500 монеттің өлшемінде пенсия төленеді. Ноғайлар бұрыннан алып, орысларман тар айқасып келгендер. Бұ айқаслар бар заманда да достық айқаслар болған еқлар. Соның үшін олардың образлар адабиятқа да түрліше кіргендер. Қайтып болса да, халқтың яшауының арбір кесегі ол тарих. А тарихта бұл отаған сілерге қайтып қарасаңды, бірінші шеретте оны иге тіп тергемеге тиісілі. Бүгінгі күнде біз тарихта дәбият арқалда тергейміз. Аллах айтса, сосынды ізлеулерді алдыда енді де бардырармыз. Он сегіз толмай сен өрлендің, айтуыл күн сайын түрлендің, май гүлі сәулелі бүрлендің. Шақтың көркедім қосайым, Досмамбет атайың сағаде, шыжымы арқанман етеклеп, қолындай үстіріп сағете, арғымақ міндірді ертеп. Дұшпаның ол еңген еплермен, етпедің сол әлге қосайым. Дұшпаның ол еңген еплермен, етпедің сол әлге қосайым. Қосайым берлік пен ян берді, халқының аттағын өрледі, яйлаған дұшпанға бермеді. Қосайым, қаның артқамшы санына, ноғайлы ел қалқтың дамына, атаман есейің еш алар, дұшпанлар кеудесі тауланлар. Ей, атаңыз дау етіп түрклермен, дұшпаның ол еңге.
тілеклермен. Жетпедің сол әлге қосайым, дұшпаның ол еңген еплермен. Жетпедің сол әлге қосайым. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам, сізбен ертеңге дейін аманласамын. Тыңдаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Жақсылықпен қалыңыз.